Армағайын, бүгінгі онлайн сұхбатымызда біз Панфилов ауданының әкімі Талғат Әбенұлы Өмірәлиевпен сөйлесетін боламыз. Талғат мырза, қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме? Дауысым анық естіледі ғой, иә? Жақсы естіледі. Облыс тарапынан 89 жедел жәрдем бөлінді. Сол көліктің 4-еуі Панфилов ауданына бұйырған екен. Бұрын сіздерде қанша көлік бар еді? Бізде енді қанша көлік бар екенін точно айта алмаймын, бірақ міне жақында біз 3 санитарлық автокөлік алдық. Облыс тарапынан. Сонымен қатар алдын күні Амандық Ағаш тағы да 4 автокөліктің кілтін бізге таптырды. Соның үшеуі Hyundai маркасы, біреуі Соболь. Мен таңертең ауруханада болдым. Сол бір Соболь уже келіпті, тіркеуден өтті. Келесі жетте, жетінің басында тағы 3 автокөлік келеді. Ол тіркеуден өтті. А бұрынғы жедел жәрдем көліктерінің жағдайы қалай еді? Олар ескі ме еді кәдімгідей? Жаман емес, бірақ ескілеу. Шын айту керек. Сол мына автокөліктер келгеніне бізге өте бір қуанышты. Неге десеңіздер, аудан үлкен, халық саны үлкен. Біз бас дәрігермен қазір келісіп отырмыз, қай жерде қалай жұмыс істейтін мына автокөліктерін. Мен автокөліктің ішіне де кіріп көрдім. Бәрі жабдықтармен бәрі жасалынған, оборудованиесі бәрі бар екен. Өте жақсы нәрсе. Бұл біздің ауданға індеттің екінші пандемия тарапына келген жағдайда өте жақсы көмек болып тұр. Енді қазіргі дайындық қалай? Жедел жәрдемі бар, алда жалда қауырт жұмыс басталып кетсе үлгересіздер ғой? Біз үлгеруіміз керек. Неге десеңіздер, мына ең бірінші пандемия басталған кезде бізден басталды ғой. Қазақстан Республикасында неге десеңіздер, Уханьдан шыққаннан кейін біз үлкен жұмыс жасадық. Бізде Көктал ауруханада 75 орындық реабилитационный центр бар еді. Біз соны провизорлық больницаға ауыстырдық, бәрін дайындатып қойдық. 75 орындық. Сонымен қатар бізде 20 орындық инфекциялық орын бар, 30 орындық провизорный орын бар. Оның бәрін де қазір дайындатып, ана таза бөлмелері бар, бас бөлмелері бар. Оны ана аймақ-аймаққа бөліп қойдық. Сонымен қатар біз мына облыс бізге көмектесіп кислородный станция деген бар. Сол кислородный станцияны біз уже орнатып, дайындатып, мен бүгін таңертең кеше аурухананың бәрін аралап келдім. Уже палаталарға кіргізіп, ана бәрін дайындатып қойған. Неге десеңіздер, бұл үлкен көмек. Біз жылына 3,5 мың баллон Алматыдан кислород таситынбыз. Енді біздің кислородный станция болғаннан кейін ол жұмыс бізге жақсы экономия болып жатыр. Тем более жұмысын бүгін тексерттім, жұмыс істеп тұр, уже палаталарға кислород жағын беріп жатыр. Енді жаңағы кислородпен оттегімен қамтамасыз ету, арнайы орындарды дайындау, бұның бәрі қаржы ғой. Негізі ковидпен күресу үшін қанша қаржы бөлінген сіздерде ауданда? Ол тек қана кислородный станцияға мына 76 миллион теңге облыстан бөлінді, біз соны сатып алып та орнатып қойдық. Сонымен қатар 75 миллион теңгеге мына аурухананың сыртқы жағдайын ремонттатып қойдық, орталық аурухананың. Енді бізде қазір лаборатория бізде бар еді, бірақ ана птичий грипп болып басқа жаққа қалып кетті де, біз енді қазір талдықорғанмен, Алматымен жұмыс істеп жатырмыз. Күніне 150-160 пациентті тексеріп жатырмыз. Жылдың аяғына дейін бөлінген қаржыны игере аласыздар ма? Ковидпен қарсы күресуге арналған. Түгелімен игере аламыз. Ешқандай неисполнение болмайды. Ол қаржы, қомақты қаржы бөлініп жатыр енді. Бұл тек қана мына орталық ауруханаға емес, біз ана сельский врачебный амбулаторияларымыз бар, ауылдағы больницаларымыз бар, солардың бәрін пайдаланып жатырмыз. Енді алғашқы жазық кезіндегі бірінші толқын бар, қазір де басталып жатыр. Аудан халқының қанша пайызы осы ауруға шалдықты? Бізде бүгінгі күнге 155 ауру болған сол ковидте. Тіркелгені. Жылдың басынан басталғанда. Сонда бүгін пока 0%-іміз. Енді өткен жетте бір-екі жерден шығып жатыр енді аурулар. Бір адамнан, екі адамнан. Оның бәрінде енді ана санэпидстанция бар, мына біздің врачтарымыз бар, олармен бәрімен жұмыс істеп анықтап, қай жерден шықты, қалай болды, қандай заражение болды, қандай емдеу жасауымыз керек екен, бәрін жасатып жатырмыз. Бізге бүгін жағдай жаман емес, қауіпті жағдай жоқ. Енді мына Қытай Халық Республикасына, өздеріңіз білесіздер,
көп машиналар жиналган сорокка кирип чыгып, товарларын сатып жатыр ғой. Кешенин бастап биз солардын да ана жүргүчүлөрдүн ПЦР тесттерин алатын болдук. Оларды да текшеребиз. Енді сол өзі кеден бекетіне жақын орналасқан жайы бар ғой. Панфилов ауданының құрғақ порт аймағындағы кезекті реттеу кезінде кеңейтілген штаб отырысын өткізгеніңізді білеміз. Сол отырыста сіз электронды кезек ұйымдастыруымыз керек, сонда ғана жұмыс реті бізде тәртіпке келеді деген екен. Осы электрондық кезек жағдайы қалай болып жатыр? Значит, мынандай жағдай. Естеріңізде болса, осыдан 3-4 ай бұрын 58 шақырым жерге ана очередь болған. Біз оны ана құрғақ портпен келістіріп, сол жақтан трассаның мәселелерін бәрін алғыздық. Так, енді міне кеше ғана мен штаб отырысын өткіздім сол жерде. Так, электронный очередь уже жұмыс істеп жатыр. Бастап кеттіңіздер ғой, сонда. 13 күн болды. Электронды очередь жүріп жатыр. Ол электронды очередь деген қандай жақсы бір жағдай. Допустим, шопырлар бәрі жиналғанда ана трассада тұрушы еді очередьте. Бір ай, екі ай, үш айға шейін барған жағдай бар. Так, ал енді қазір әрбір водительдің телефонына смс сообщениемен келеді. Сіз 15-ші, допустим, ана декабрьде сол Қытайға кіресіз деген. Ол бекерден бекер өшіріле тұрмай, өзің барып жұмысын істесін. Так, басқа жүк тасысын ана Қазақстан бойынша немесе басқа жерінде 14-ті 13-ші күні келіп, тіркеледі де 15-ші күні кіреді. Сонда очередь қандай болмайды. Енді түсінікті жұмыстарын қазір жүргізіп жатырмыз. Әрине бұл енді жақсы жұмыс істеу үшін кетіп бір ай, бір жарым ай уақыт керек. Жігіттер қазір түсініп жатыр соның бәрін. Енді әрине мына Қытай Халық Республикасының байланысты ғой. Олар мына кептеліс не үшін болды дейді. Күніне 40-50 машина ғана кіргізеді Қытай Халық Республикасына. Так, ал енді очередьте тұрған кеше сұрасам, 5000 бүкіл Қазақстан бойынша 5600 машина уже очередьте тұр екен. 50 машинеден өткізсе өздеріңіз білесіздер, 2-3 ай очередь деген қиын жағдай ғой. Әрине. Енді электронды кезек деген тек қана пандемия, яғни індет кезінде емес, алдағы уақытта да жұмысты оңтайландыру үшін қажет дүние ғой, реттеп отыру үшін. Бұл электронды очередь деген өте жақсы нәрсе дегенім, допустим, біздің ана пункт пропуска нұр жол деген бар ғой. Оның мүмкіншілігі күніне 500-600 машина өткізуге болады. Бірақ Халық Қытай Халық Республикасы карантин жариялап, күніне бір 40-50 машина ғана өткізе алады. Сол үшін мына кептеліс болып қалды ғой. Ал енді электронды очередьтің жақсы жері айтып отырмын ғой. Әр адам өзінің электронды очередьтің телефонын қарап отырады. Мен қай күні кіремін? Допустим, 90-ның 20-сында кіремін. Сол үшін өшірде тұра бермей, басқа жұмыстарын істей берейін. 20-шы 90-ында келемін де очередьке тіркеліп, ана уже электронды очередьпен 20-шы 90-ында кіремін деп уже есептеп отырады. Содан кейін электронды очередьтің бір жақсы жері ол таза, прозрачный дейміз ғой. Әрбір адам өзінің алдында қанша машина кірді, артында қанша машина тұр, күніне қанша машина кіріп отыр, очередь қалай жылжып отыр, сол электронды очередь. Осы бәрін көріп отырады дейсіз ғой. Жаркент крахмал сырне зауытынан шығатын жағымсыз иісті жою үшін шетелдік тазалау қондырғысын орнаттыңыздар, иә, жақында. Енді осы қондырғы туралы түсіндіріп беріңізші. Қондырғы тазартқан суды ол тазартады, екінші қолданысқа жарай ма осы су? Ол қазіргі пандемия кезінде бізге зиян тигізбей ма тұрғындарға? Ол су қондырғыдан өткен су қайда кетеді? Бұл үлкен мәселе. Бұл Панфилов ауданында уже 4-5 жыл болған мәселе. Жылда жаздың күні күн шыққаннан кейін мына жамас иіс пайда болады да ел жұрт солай. Енді биыл біз қандай жұмыс жасадық? Енді ана дорожный карта занятости бар ғой, сонымен 800 миллион теңге облыс әкімі бізге бөліп берген. Так, біз жаңа ана чектер дейді, соларға біз жұмыс жасап 13 километр жерге чектерді басқа жерге алып кетіп отырмыз. Енді сырне завод қазір өзінің ана очистное сооружениелерін бәрін қойғызды, шетелден алып келіп уже жұмыс істеп жатыр. Так, бірақ біз ескі чектерді жабуымыз керек, әйтпесе иістен құтыла алмаймыз. Так, енді мына чектерді біз 95 миллион теңге облыс әкімшіліктен келісіп уже ақшасы келіп түсті. Міне осы ноябрь декабрь айларында біз сол жұмысты жасауымыз керек. Енді мына завод 95%
таза су шығарам деп отыр. Так, тазартамыз деп отыр. 95%. Сонда 70% суды бұл қайтадан өзінің производствосына жұмсайтын болды. Сонда бұл заводқа да жақсы. Так, өздеріне де жақсы. И мына қалдықтарын тазалауға да жақсы. Сол жұмыспен қатты шұғылданып отырмыз. Биыл бұйырса, осы қараша айында, 90 айында осы жұмыстардың бәрін бітіріп отырсақ, бірақ ол земліңі жұмыстарға o kısım günde cümüştüğü bula. Rekultivasyon yasa bula. Tak, olsun deyen cevap istesek, büyürse keleşçili oşu zaman iz bulmau kerek. Alda, uaqta kütüp oturgan bir netice deysiz oy? Ya, ol ülken bir netice. Nege deseğinizdir, mına kalıp çarşada, desitin zaman iz, men özümde kue boldum. Jazdım günü. Katıstık boğan kezde, gete sol mamır ayından bastap, sol şilde 42 kişi ne tür cama nis payda buladı mı? Панфилов ауданының тұрғындары егер де екінші толқын басталып кетсе, жаздағыдай жағдай болса, дәріханалардан қажетті дәрілерді таба ала ма? Әлде жаздағыдай біз дәрі таппай, сабылу деген осы жұмысты реттедіңіздер ма? Бұл жұмысты қолға алып, біз жұмыс істеп жатырмыз. Оны шынын айту керек, бірінші ана толқыны болған кезде ол шынында айту керек, мына аптекаларда, дәріханаларда дәрі жетпейтіндей болды. Біз оны облысқа былай айтып, енді қазір мына бүкіл аптекалардың бәрін шақыртып алып, так солармен сөйлесіп, қазір запас жасап отырмыз. Дәрі дәрмек қазір бар, бағасын ұстап отырмыз, оны тексертіп отырмыз күнде. Мониторинг группа бар. Қанша мониторинг топ бар сіздерде ауданда? Бізде екі мониторинг группа бар. Так, ол күнде мына қаланың ішін енді көп араласқан адамдар осы жерде қалада ғой. Деп қаланың ішін түгел тексеріп шығады. Рестораны бар, кафесі бар, басқа жағдайы бар, сонымен қатар магазиндерді баға тұрақ болу мәселесі, сонымен қатар мына дәріханаларда дәрі-дәрмектердің бағасын тексереді, бақылайды. Әрі енді қазір мына бәрін тексергеннен кейін қарасақ, бізде дәрі-дәрмек деген пока жеткілікті. Ондай ешқандай қиыншылық туғызбатқан жоқ. Дәрігерлердің жағдайы қалай? Оларда марапаттау, жалпы жағдайына қарайласу, сөйлесу жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Жүргізіліп жатқанда қалай? Мен бүгінде таңертең барып дәрігерлермен сөйлесіп, жағдайларын қалай, бәрінде кімге қандай көмек керек, ана жедел жәрдем станцияның қызметкерлерімен де кездестім, солармен сөйлестік. Енді облыс әкімі амандыққа басшы бір жақсылық жағдай жасайын деп отыр енді. Қазір облыспен келісіп жатырмыз. Келешекте біз мына дәрігерлерге бір жеке үй салсақ па деген ой. Көп этажды. Жоспар бар дейсіз. Жас мамандарға, специалистерге, сол именно дәрігерлерге деген бір Жаркент қаласынан бір үлкен жақсы үй салып берсек, сондай бір пландарымыз бар келешекте. Енді індет біздің өмірімізді өзгертті, бүкіл әлем бойынша кәсіп саласына белгілі бір өзгерістер еніп жатыр. Панфилов ауданында қандай кәсіптер қысқарып қалды, не жағдай болып жатыр? Кәсіпкерлік, шағын және үлкен кәсіптердегі өзгешеліктер туралы айтып өтсеңіз. Мына кәсіпкерлерге әрине ол көзді жұмбау керек. Мына бірінші толқын өте жаман болды, шынын айтайын. Біз енді тек қана ана постановлениемен жұмыс істейміз ғой. Біраз мекемелерді жабуға жағдай болды. Соның өзінде де қазір мына кәсіпкерлер мына жаңа жолын тауып отыр. Кафе, ресторан бар, басқалары бар. Олар мына тамақты былай сыртқа шығарып сатуға болады. На вынос дейді ғой. Сол жақсы жұмыс істеп жатыр бізде. Ол шынын айту керек. Бірақ енді мына біздің халыққа қарасаң кішкене біз мына тәртіпке де мына індет жағына да онша жөнді қарамаймыз. Ол шынын айту керек. Көбісі маскасыз жүре береді, социальный дистанциясы бар, пастасы бар, той домалақ бар, құдалық бар. Бірдеңе болса әйтеуір суббота демалыста әйтеуір тығылып той жасай ма. Енді олармен күресіп жатырмыз, енді айтып жатырмыз бәріне. Той демекші, жалпы жаңа екі бірдей мониторинг топ бар дедіңіз ғой. Сол кісілердің бақылауынша, қадағалауынша тағы қандай кедергілер, тәртіп бұзушылықтар, енді індет карантиннің тәртібін бұзушылар көбінесе қай салада орын алады? Мына астында мына той домалақ деген ресторандарда жүрді ғой. Содан кейін үйінде жүрді.
Үйінде де той жасайтын болды. Так, енді қазір айтып отырмыз ғой, 30 адам, 50 адамды насыпау керек деп. Бірақ оған ешкім қарап отқан жоқ. Ол шынын айту керек. Содан кейін мына біреу қайтыс болса, ас бірдеңке енді нәзір дейді осы жақта. Сол адам көп жиналады. Сол жерде біз жақсы жұмыс істеп жатырмыз енді. Қазір мына мониторингтің группа. Күнде кешке жақын болсын, күндіз болсын, соның бәрін тексертіп, так, енді штрафын салып, штрафын да салып жатырмыз. Түсіндіру жұмыстарын да жүргізіп жатырмыз. Мына телевизордан күнде көрсеңіздер, уже мына Европа халқы, мына Россия бәрі деді. Уже карантин жайлап, бәрі қиын болып жатыр оларда. Мына біздің Қазақстанда да уже 2 облыс бар, аудан орталықтары бар, қалалары бар, жабылып жатыр. Осының бәрін түсіндіру жұмыстарын қазір жүргізіп жатырмыз. Енді айтып отырмын ғой, енді бұл өзі бәрі Алланың қолында. Күнделікті аудан тұрмысында қай салаларда жұмыссыздық көп байқалады? Енді шыны керек қой, қазіргі тәртіпке байланысты, уақытша жүйеге байланысты көп адам жұмыссыз қалғаны белгілі. Ол әлем бойынша сондай жағдай болып жатыр. Жұмыссыздық мәселесін қалай реттеп жатсыздар, жұмыссыз қалған адамдарды? Жұмыссыздық мәселені әрине ол жұмыссыздық көз жабуға болмайды. Ол бар. Негізінде бізде үлкен НТПС деген мекеме болды ғой Қытайдың шетінде. Ол шынын айту керек, біраз адамдар сол НТПС-ті жұмыс істеп, сол нанын тауып жүрген адамдар болған. Енді көптігінен бастап сол НТПС әлі жабық тұр. Бірақ соның өзіне де қарамай, біз мына жерде жұмыс орнын тауып отырмыз. Бізде мына ауыл шаруашылықта өте жақсы толқын бар. Допустим, пример ғана айтайын, міне бізде бақ бар, 1100 гектар бақ. Сол жерге 300 адамдай біз орналастырдық. Күніне 150-200 мың теңге ақша табатындай. Қазір сезон, ана алманы жинайды, басқасын реттейді, басқа жұмыстары бар. Енді мына Кербұлақ ауданында үлкен ана цемент заводы ашылды ғой. Олармен енді келісіп отырмыз. Оларды өшеуге автобустарын жіберіп, 200 адамдай өшеуден жұмыста, постоянно жұмыста алатын болды. Так, жұмысшыларды. Сонымен қатар мына бізде әскери нелеріміз бар ғой, воинский часть дейді ғой. Сонымен келісіп қазір 300 орынға шейін біз мына жастарды қабылдауымызға болады деп контрактіні ұсынып барған. Сонымен де жұмыс істеп жатырмыз. Содан кейін мына көп адамдар мына алып сатумен күн көреді ғой базарда. Әрине біз базарды қазір контрольде ұстап отырмыз. Мына қазір енді пока рұқсат беріп отырмыз жұмыс істеуге дейін. Бірақ оның бәрін қазір реттеп отырмыз. Неге десеңіздер, бұл да бір үлкен мәселе. Елдің бәрі базарға барады, базарда маскасыз жүреді. Мына сол жерден ана індет тарап кетуі мүмкін деп соны қатты қадағалауды ұстап отырмыз. Енді онлайн сұхбат дегенде негізінен бізде аудандар, аудандардың округі бар, шалғай ауылдар бар. Шалғай ауылдағы азаматтарға, тұрғындарға түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Көбінесе бізде шалғай аудан десе бірден ойлаймыз, ауылға індет жоламайды екен, өйткені халық тығыз орналаспаған деген секілді. Бірақ жаңа өзіңіз айтып өткен той томалақ, аш, жиын дегеннің көбісі сол шалғай ауылдарда болып жатқан жоқ па? Ондай да фактілер бар. Ол өмір болғаннан кейін бәрі бола береді ғой. Бірақ соның өзінде де осы түсіндіру жұмыстарды біз тек қана мониторинг группа емес, әрбір селолық округте бізде мамандарымыз бар, ауыл әкімдері бар. Осындай түсіндіру жұмыстарын қазір жақсы жүргізіп жатырмыз. Енді шалғай ауылдарда енді адамдар тұрақтылы адамдар ғой, онша көп адам келмейді, сол ауылдың ішінде ғана жүреді. Бірақ соның өзінде біз қай ауылға кім келді, қашан келді, немене келді, қонаққа келді ма, басқа жағдайға келді ма, соның бәрін бақылауда ұстап отырғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Ол бар жерге қазір қос қоя салмайсың ғой, ол қазір ол карантин емес. Бірақ соның өзінде де мына біздің активтеріміз бар, мұғалімдеріміз бар, медиктеріміз бар, ауылдағы бас көтерген азаматтар бар, соларға тапсырма беріп, сіздер осында ел жұрттың арасында осындай үгіт насихат жұмыстарын жүргізіңдер деп бәріне де айтып жатырмыз. Ол жұмыс жүріп жатыр. Бірақ енді қиыншылықтар бар, ода тұрған ештеңке жоқ, біз оның бәрін жеңеміз деп ойлаймын. Енді мына індетке дайындалып отырмыз. Құдай өз бетін арғысын, бірақ соның өзінде де мына орталық аурухана бар, басқа мекемелер бар. Енді дайын деп айтуға болады. Дәрігерлер мен мұғалімдерге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп айтып қалдыңыз ғой. Енді біз мұғалім десе ойымызға
ауылда қазіргі ғаламтор мәселесі есімізге түсет, барлық жерге тартылып, ауыл балалары жақсы білім алып жатыр ма? Ғаламтормен қамту мәселесі қалай сіздерде? Бұл қиын мәселе. Не десеңіздер, бізде бірнеше ауыл бар, интернет желісі ол жерге жетпеген. Ол тау ішіндегі жеке тұрған, бірақ онымен қазір жұмыс жасап отыр. Неге десеңіздер, мына неге шықты, сотовый компанияларға шықты. Теле 2 бар, Алтел бар, Билайн бар, солармен бір КСЛ бар, солармен жұмыс жасап отыр. Бірақ бізде мына 11 мектепте әлі бүгінге бұрынғы штаттық режимде мектептер жұмыс істеп жатыр. Енді тағы 9 мектепте қазір енді қаулы дайындалып жатыр дейді ғой, енді 300 адамға шейін, 300 оқуға шейін ғана мектептер қосамыз деген. Сол 22 мектеп болып тұр бізде. Так, фактически олармен қазір жұмыс жасап жатыр. Мектептеріміз дайын. Енді 11 мектеп жұмыс істеп жатыр деп айтасыз ғой, қазір штаттық режимде ол қауіпті емес пе? Сақтық шаралары қалай жасалған? Қанша бала оқиды ол мектептерде? Ол кішкентай шағын мектептер ма? Шағын мектептер, бірақ соның өзінде де қатты мына нелерін бәрін ұстап отырмыз. Ана сертификаттары бар, маскалары бар, ана тоннельдері бар. Кім мұғалімдермен де жұмыс істедік, олардың да ПЦР тесттерін бәрін алғыздық. Мына қазір мен тағы тапсырма беріп жатырмын. Мына қазір енді демалыс болайын деп жатыр ғой, балалардың демалысы ертеңнен бастап басталады. 10 күннен кейін. Содан кейін тағы да енді мектепке барған балаларды ПЦР тесттері бар, мұғалімдері бар, бәрін тексертемін. Тоннель бәрін дайындап қойдық енді, оның бәрі бар енді. Жұмыс жүйесінде бәрін тартып қойдық, мына айтып отырмын, мен оннан бастап жақсылап тұрып, мына мектептерді жылытып, балаларымыз жылы мектептерге келіп, содан кейін оқуын бастасын деген ойымыз бар. Енді ол жұмыстар бәрі контрольде ұстап отырмыз. Мына районов бар, мектептің директорлары күнде солармен кездесіп, осындай тапсырма беріп отыр. Дезинфекция жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, сақтық шараларын біз сақтаймыз, қараймыз, қадағалаймыз деп. Енді оның барлығы қаржыға кеп тіреледі. Қанша қаржы бөлінген жалпы мекемелерді залалсыздандыру үшін? Ол қалай игеріліп жатыр? Біраз қаржы бар. Біз жақында мына облысқа расчеттерімізді беріп 29 миллион теңге тағы алып отырмыз сол жұмыстарға. Так, ол расчет бойынша жаңа жылға шейін ол ақшамыз жетеді. Қаражат бар, дәрі дәрмектерін бәрін ана дәрі дәрмектемегенде ана не дейміз ана қалай еді ана дезинфекцияға препараттарымыз бәрі бар, дайын. Сонымен қатар айтып отырмын ғой, тағы 29 миллион теңгеге заявка бердік, ол сессияда шешілді, бізге уже ақшасы берілді. Так ол жағынан проблема болмайды. Біз енді сізден сұхбат алар кезде қарадық, қалай жұмыс істеп отыр екен. Мынандай кезде, індет кезінде, карантин жағдайында халықпен байланысы қалай екен деп көбінесе онлайн сұхбатқа шығып отырады екен, әлеуметтік желіден түсіндіру жұмыстарын жүргізеді екен. Енді ода нәтиже бар ма, жоқ әлде бір есеп беру үшін жүргізесіз ба ондай дүниелерді? Өзіңіз нәтижесін байқадыңыз ба әлеуметтік желіге шыққанда? Өйткені мен бұны сұрап отқаным, жаңа сіз айтып отырсыз, интернетпен қамтамасыз ету жағы шынын айту керек қиындау, барлық жерге әлі интернет тартылмаған, сондықтан біз жаңағы штаттық режимде мектептер жұмыс жасап жатыр дейсіз. Сіздің әлеуметтік желіге шыққаныңызды өз халқыңыз, тұрғындарыңыз қаншалықты көре алады? Бізде мына практика бар, біз ауданда мына онлайн қабылдау деген мәселе. Так, ол тек қана мен емес, басқа орынбасарларым бар, ауыл әкімдері бар, мекеме басшылары бар, бәріне қазір тапсырма беріп жатырмыз. Бұл өте жақсы нәрсе. Мына онлайн кездесу деген өте жақсы нәрсе. Так, свободный әрбір адаммен сөйлесе аласың, тапсырма бересің бір мекеме басшыларына, мынаны қара, мынаны қадағала деп. Бұл келешекке керек нәрсе. Бір жағынан цифровой технология деп отырмыз ғой, бәрімізді соған көшуіміз керек. Тек қана жеке қабылдау емес, мына онлайн қабылдау біз уже бірнеше рет өткіздік, нәтижесі жақсы. Содан кейін ана инстаграмға саламыз соның бәрін, так ел жұрт оқиды, қарайды. Так, ертеңгісін сол комментарийға да қарап отырамыз. Так, кім қандай комментарий береді, мынау дұрыс па, дұрыс емес па? Бұл жағдайды біз келешекте көбейтуіміз керек. Ол мына пандемия өмір бақы болмайды ғой, пандемия да кетер, бірақ жаңа технологияға үйренуіміз керек. Кей кезде жеке қабылдау болады, кей кезде онлайн қабылдауда бұл жақсы мәселе деп ойлаймын.
Енді біз мониторинг топ деген кезде көбінесе ол топтың карантин шараларын қаншалықты ұстанғанын қадағалауына мән береміз ғой. Бірақ бізде осы жағдай өмірімізді өзгертті шыны керек. Азық-түліктің бағасының қымбаттап жатқанын да көп тұрғындар шағымданып айтып жатады. Сіздер осы азық-түлік бағасын қадағалайсыздар ма? Ол жағы қандай болып, қалай жүзеге асып жатыр? Жаңағы онлайн қабылдау кезінде осыған байланысты сіздерге ар шағымдар түскен жоқ па? Ол мынау сондай мәселелер болды. Мына баға көтеріліп келе жатыр. Айту керек. Бірақ біз ана бағаларды ұстау мәселесін мына облыспен жақсы жұмыс жасауға тырысамыз. Стабилизационный фонд бар, біздің азаматтар сонымен жұмыс істейді. Біздің кәсіпкерлер сол стабилизационный фондпен жақсы байланыстырып қойдық. Допустим, біз осы бір екі айдың ішінде облыстан 16 арзан бағамен немен Шенгел жақпен Қапшағаймен келісім сұрақтан да біз пияз алып отырмыз. Ана Қаратал ауданымен келісіп, Бақанаспен келісіп, ол жақтан арзан бағамен күріш алып отырмыз. Біздің социальный магазиндеріміз бар. Ол бағаның бәрін ұстауға, конечно, мүмкіншілік бар. Әрине, бірақ қымбатшылық та бар, оны айту керек. Бірақ социальный өзінің нелері бар, расчеттері бар, біз сол расчет бойынша сол бағаны ұстау мәселесін қадағалап отырмыз. Оны мониторинг группада күнде маған бақылайды. Осындай магазинде осындай баға болды, осындай магазинде осындай баға болды деп. Ол мониторинг группа тек қана ана ресторан кафені ғана араламайды. Осы мәселемен жұмыс істеп жатыр. Ол ресторан кафені күнде тексереміз. Күннен күнге, маған күнде сообщениеміз береді. Қай кафеде нарушение болды, қай ресторанда, допустим, адамдар жиналды, қай ресторандар жабық. Жаркентте не көп ресторан мен кафе көп екен. Енді жаңа сіз өзіңіз айтып жатсыз ғой, той томалақ өткізіп жатыр, арасында айыппұл да саламыз деп айтып қалдыңыз. Осы уақытқа дейінгі аудан халқына қанша айыппұл салынды? Оны айта беруге болады, менде сводкамыз бар. Так, тура алдында жатып отырған жоқ. Ол айыппұл салып жатыр. Ол мәселе айыппұл емес, мәселе айыппұл салғанда біз ана тойдың иелеріне де салып отырмыз, содан кейін ана ресторан кафенің иелеріне де салып отырмыз. Айыппұлды. Енді сол айыппұлдан тыйылып жатқандар бар ма, жоқ әлде айыппұлдың өзі де көмектеспейтін секілді ма? Жоқ, көмектеседі ғой. Ол бір рет байқалады, иә? Байқалады. Бір рет штраф салғаннан кейін ол қайыққа барады дейсіз. Бір екі рет ойланады ғой. Бірақ сондай фактілер бар. Жаңа сіз мониторинг топ туралы айтып өттіңіз ғой, сонымен қатар мобильді топтар бар, иә? Қазіргі кезде індет кезінде жақсы жұмыс істеп жатқан. Осы мобильді топтардың жұмыстарын айтып өтіріңізші, өйткені мониторинг топтар олар зерделеп, зерттеп, қадап қарап отырады, ал мобильді топтар нақты іс жүргізеді, иә? Қанша топ құрылған мобильді? Құрамында кімдер бар ол топтардың? Қандай мамандар бар? Мобильді топтарымыз бар. Оның ауыл әкімінің қызметкерлері бар, әкімшіліктің қызметкерлері бар. Так, сонан кейін ана врачтардан, сонан кейін ана участковый инспектор бар. Ол мобильный топ әрбір село оқытып жұмыс істеп жатыр. Сонымен бірге ауыл әкімі де сонымен бірге жұмыс істеп жатыр. 14 округ бар ма? Біздің 14 мобильный топ бар. Қаланың ішінде екеу ұстап отырмыз. Так, қосымша керек болса тағы да қоямыз. Пока, бірақ жетіп жатыр. Әзірге жетеді сол. Енді жалпы аудан мен аудан аралық байланыстарда байланыс деген ұғымда болады ғой. Мысалы, сізде инфекциялық аурухана жоқ болса, көрші ауданға тұрғындарды жеткізу, немесе көрші аудандар сізге жеткізу деген сияқты. Осындай байланыстар туралы түсіндіріп өтіңізші. Өйткені аудан халқы егер ауруға шалдығатын болса, қай жақтан жәрдем сұрау керек? Сіздің ауданның жаңағы орындары толып қалған жағдайда оны қайда апарады, хабардар болсын дегенім ғой. Ол былай жағдай. Бізде мына көктемнен бастап мына пандемия басталғалы бері біз мына Еңбекшіқазы ауданымен қарым қатынастамыз. Шелек ауданында инфекциялық бөлімі бар. Біз осы жерден шыққан ауруларды сол жаққа апарып жатқызатынбыз. Келісім бар. Бірақ бізде де жатыр. Бізде жатқанда, допустим, біз ана карантинге жатқызды, ә дегенде сондай бір тапсырма болды ғой. Қытай Халық Республикасынан келген адамдар болды бізге. Мына шекарада өткен оларды міне екі жетілік карантинге біз мына Көктал реабилитационный центрге жатқызатынбыз. Қызық болғанда бір күні бір апамыз келіпті Жүзгеге келіп. Бұрын сол революциядан кейін кетіп қалған ғой сол жаққа бала кезімде. Сонда армандапты мен егер
қайтса болса, еліме қайтсам деп. Сонда 100-ге келіп, осы границаны өтіп, біз ана карантинге жатқызғанда, мен главраш қалжындаған дайындалайындар, мына апамыздың жағдайын жасап беріңдер, шайын беріңдер уақытында, жағдай жасап беріңдер деп. Сол 100-ге келген апамыз карантиннен шыққанда бәрімізге де батасын беріп кетті. Мен естідім, содан кейін 25 жыл ауылында барып орналастым, балашаға сұрақты екен. Міне сондай Врачтарымызға жеке, бүгін де барып көрдім, жеке комнаталар дайында, жататын жерлері, тамақ ішетін жерлері, демалатын жерлері, онда дайындық. Екінші бастау, тағы кімдер көбейіп кетсе, аурулар көбейіп кетсе, біз мына гостиницамен, ресторанмен келісіп қойдық. Олармен уже келісім шарт бар. Врачтар үйіне бармайды. Сол гостиницада барып жатады. Қосымша орындар дайындап жатырмыз дейсіз ғой. Қосымша орындар дайындап қойдық. Тағы осындай бірдеңе, даже соның транспорттың ақшасын да дайындап қойды. Оларды енді ана үйіне жібермейді, осы күнде жұмысқа алып кетіп, алып келу керек қой. Ол мәселені де шешіп қойды. Енді қазір бізде Панфилов ауданы десе, Жазиралы, Жаркент, Жүгері, жалпы егістік аймағы бізге көз алдымызға елестейді. Ол жердегі сақтық шаралары қалай жүзеге асып жатыр? Қырманға жиналып жатыр қазір алтын дән мысалы. Бұл қиын болып жатыр. Құрғақшылық болды. Бірақ соның өзінде де мына ауыл шаруашылығы мамандарына жұмысшыларға көп көп рахмет. Биыл біз жақсы өнім алып жатырмыз. Былтырғыдай төмен болмайды. Былтырғыдан төмен болмайды. Содан кейін мына крахмал сүріне зауыты бар, басқалары бар. Мына жақсы баға беріп жатыр. Так өткізеді ғой жүгерісін. Сол 75-80-88 мыңға шейін барады. Так баға жақсы. Бірақ ол бұлар жұртқа байланысты. Бірақ сол қазір міне күзде көмектесіп жатыр. Күз жылы болып тұр, жаңбыр жоқ, қырмандарда жұмыс жүріп жатыр. Бірақ шын айтқанда біз уже мына жүгеріді алудан уже 37-ге бітірген шығармыз. Апам жұмыс бітеді, қырмандарда жүгері бар, естендер сонымен шұғылданып жатыр. Крахмал түзе зауытына жібереді, сырттан шымалғанға жібереді. Осы екі жер бар астанамызда. Бірақ заводта бұлардың әлігін өзі мына панфилов ауданының өзі жақсы өткізді, рахмет деп жатыр. Енді біз ана еңбекші қазақпен өзі ауданы боламыз бізге тасиды екен. Солардан біраз өзінің план бойынша өткізді. Еңбектің мысалы мекемелердің, зауыттардың қанша пайызы қазір дистанциялық, яғни сырттан, штаттан тыс үйде жұмыс істеп жатыр? Өйткені қашықтан жұмыс істеп жатыр. Өйткені қазір 1000-нан астам адамы бар, немесе 100-ден астам белгілі бір шекпен адамдарды қашықтан жұмыс істеуге жұмылдыру қаулыда қарастырылған ғой. Әмінді, ол біз мына тектіда бюджетный сферадағы мекемелердің бәріне тапсырма бердік, бәрін соны ұстап отыр, 50% қашықтан жұмыс істейді. 50%. Енді завод енді жұмысшылардың 50% жібере алмайды ғой. Так, олар ана бухгалтериясы бар, басқалары бар, олар 20% жіберіп отыр, жұмысшылар толығымен жұмыс істеп жатыр. Бірақ крахмал сырне заводы бар, жаңағыдай ең үлкен, бізде екі үлкен завод бар, ана мешкатарный завод, сол крахмал сырне заводы. Оның адамдары енді өзімен жұмыс істеп. Бірақ санитарлық требованиелер бәрі сол жерде қадағалап отыр. Таңертең келгенде әрдайым антисептиктері бар, маскамен жұмыс істейді. Так, тамақ ішкенде де, басқа жерде де, автобуспен апарғанда да, автобусты обработка жасады, оны елді таратады ғой енді, таңертең және болады, кешке жақын таратады. Автобустарды бәрін тексертіп, обработка жасады, бәрін жасады. Ал енді бюджетный сферадағы 50% қашықтан жұмыс істейді. Талғат мырза, рахмет сізге, әңгімеңізге. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Панфилов ауданының әкімі Талғат Әбенұлы Өмірәлиевпен сөйлескен болатынбыз. Деніміз сау, ел аман болсын.